Кезімізде Совет өкіметі кезінде бізге айтты, өкімет айтты, бар деді. Біз бардық, сол цинковый гроб дейді ғой, темір ненің ішіне салады да, жаңағыдай үйіне жібереді. Сондай случай болған. Ең ауыр жағдай әрине өзің қасыңда қатарда болған жана жауынгерлер қаза болған. Адам көз үйренсе жаман екен, қатты эмоцияға нағылмайды. Бірінші кезде шоке боласың, ұйықтай алмайсың. Тағым үстінде мынау бір дыбыс қалды. Жаудың снаряды ұшып келе жатқан. Бір Алланың күшімен әйтеуір атқардық қой, жасыратын жоқ ол. Біз еліміздегі ардагерді құптамасақ, ол яғни өзіміздің әскерді құптамаған сияқты боламыз. Осы ұмытпау керек. Исаев Лесхан Тұрдыханұлы 1968 жыл туылған. Құндызда 39696 деген артиллерийский полкта служить еткен. Елубаев Қайрат Мендібайұлы, ауған соғыс ардагері, бүгін күні қоғам қайраткері, қазір Қазақстан Республикасы ауған соғысы ұйымдарының орталық кеңесінің мүшесі болған. Совет өкіметі кезінде бізге айтты, өкімет айтты, бар деді. Біз бардық, сол. Мен бірінші учет күні бітіріп, ауғанға 9 майда баратын болдық. 87 жылы 9 майда. Сонда мен әкемді шақырдым. Ойландым. Әкем айтты, сен қалмайсың. Мен жоқ, қалмаймын дедім. Бұл менің міндет абыройым дедім. Менің артымда інім бар, өзім бір інім, 3 қарындасым бар. Өкімет маған сенді ғой деп, сондай сеніммен кеттім ғой. Құдайға шүкір, әйтеуір аман есен келдік қой. Біз 2023 жылы президентімізге Қасым-Жомарт Кемелұлына хат жазып едік. Қазақстан ардагерлер қауымдастығының атынан жалпы ауған соғыс ардагерлерінің ұйымдарының проблемасын көтеріп, ол кісі біздің хатымызға жауап берді кәдімгідей. Ол кісінің тапсырмасы бойынша президент көмекші Тамара Дүйсебаның тапсырмасымен жұмыс тобы құрастырылған. Ауғанда осындаймен көп атқанбыз. Бұл деген мысалы бұның снаряды 122 мм, ұзын қашықтыққа 15 км 200 метрге шейін ұшады. Осымен міне бір жыл 2 ай осыны құшақтап тұрып, сүртіп, нағылып, осындаймен мен қызмет жасағанмын өзім. Міне. Әр нәрседе қорқыныш болады ол. Адамда қанша дегенмен, қанша батыр болғаныңызбен алдыңдан оқ жауып тұрса да, ол қанша бронежилет болсын, не болсын, сіз қорқасыз екен. Ол қорыққан деген адамның ол несі ол. Бауыржан Момышұлы да айтқан, қанша батыр болсаң да дейді, өлімге кетіп тігіп баратсаң да, ол жүрегіңде қорқыныш болады ол. Енді рас қой, ондай болды ол, жасыратын жоқ ол. Қайтыс болған балалар да бар. Арамызда мысалы өзіміздің мына бір Қостанай облысының бір баласы бар, қайтыс болып кеткен, жаңадан келген. Сол обстрелге түсіп, келгеніне өзі бір ай болып еді, бір айдың көлемінде өзі содан кейін үйіне қайтты жаңағыдай. Цинковый гроб дейді ғой, темір ненің ішіне салады да, жаңағыдай үйіне жібереді. Бір бала келді жаңағыдай, жас бала, орыстың баласы өзімізбен қатар, украинец жаңағыдай. Қасымызда 2 аяғын андай мина жұлып кеткен мынандай. Ананы көрген кезде әкешілер есінен танып қалады ғой. Есінен танып қалған. Біз енді бүйтіп бірінші кезде біз енді жаңағыларға аттан көзіміз үйреніп кеттік. Ана қолын жұлып кеттім, деп нағыла саламын. Бұлай қатты адам көз үйренсе жаман екен, қатты эмоцияға нағылмайды. Бірінші кезде шоке боласың, ұйықтай алмайсың. Екінші рет, үшінші рет көрген кезде, мынандай болып қалдық қой деп уже үйреніп кетеді уже. Ал адам бірінші көрген кезде өттен жаңағыдай ұйықтай алмайсың даже. Ұйқы кетіп қалады. Өйткені адамның өмірі ғой, қол жоқ, өзіңіз қараңызшы, мына қолың жоқ болса қалай жұмыс істейді мысалы, сондай эмоциялар болды енді. Қағым үстінде мынау бір дыбыс қалды, жаудың снаряды ұшып келе жатқан. Осы уақытқа шейін сол дыбыс кетпейді. Ең ауыр жағдай әрине өзің қасыңда қатарда болған жана жауынгерлер қаза болған. Ондай да оқиға болды, оны дұрыс еске алғым келмейді.
Армиядан келсең көбісі мына афганский синдром деген болады. Ұмыта алмайды әлі күнге шейін. Отырып қалсаң да ананы еске салады, мынаны еске салады, миында әбден қалып қалған. Мен енді көбінесе жақсы жолдастарым жақсы болды, сосын студенттік жолдастарым мықты болды. Солармен ұмыта бастадым да, уже почти ұмытып та кеттім, жамандықтың бәрін. Тек қана жақсылыққа бейімделдім да. Спортпен айналыстым, жаңағы сосын институтта жаңағындай кружоктар болды неше түрлі совет үкіметі кезінде. Сондай мен жақсы мамандық, инженер-строитель деген мамандық алып шықтым 92 жылы армиядан кейін. Бір сезім, мынау өзіңнің отаныңды, отан сүйіспеншілігің, сонда қатты жанды жүрегімізді. Алыста жүргендіктен бе, сондай қиын жағдайда жүргендіктен бе, өзің отаным, мен Қазақстан, елім, мен ауылым деген сондай сезім өзі сол жүрекке кәдімгі нетіп, жандырып, осы уақытқа шейін сол сезім әлі де бар. Қай ауған соғыс ардагерін сұрасаң да ешқашан ешкім айтпайды, мен отан үшін бармаймын, отанға қызмет етемін дейді. Әрқайсысы айтады, мен отан үшін қазір де қару ұстап қолыма қорғауға даянмын деген осы сезім. Осы сезімді ардагерлер ретінде біз жастарға жеткіздіруге тырмысамыз. Давай, Федя, здоровья вам всем, молодежь! Помните нас, все будет хорошо! Бауыржан атамызды соғыстың кезінде өзінің 800 солдатын бәрін аман-есен алып қалған ғой. Сол үшін халық оны батыр деп айтқан ғой. Батыр. Халық если батыр десе, значит оны өкімет ондайды қолдау керек деп мен ойлаймын да. Айтады ғой, присяга дейді, присяганы бірде-бір бұзған жоқпыз. Ат деді атамыз, жат деді жатамыз, тұр деді тұрамыз, сондай уақытта. Ол деген енді ант беріледі ғой, сол антты бұзбаса, ол деген солдат деген нағыз солдат болады деп өзім ойлаймын. Енді біріншіден қазақтың жігіттері бірінші елін сүю керек, ең бірінші. Елін сүю керек, жерін сүю керек. Содан кейін барып, адам деген әрқашанда дайын болу керек әр нәрсеге де. Қазір енді Құдайға шүкір, мынау біздің өкіметіміз жақсы, қазір Құдайға шүкір, имандылықтың бәрін ашып қойған. Биыл ерекше көзқарас сияқты мемлекет тарапы неге? Мен ойлаймын, ең бастысы бұл да біздің президентінде Қасым-Жомарт Кемелұлының өзінің ерекше ардагерлерге көзқарасы бар деп ойлаймын. Негізі ол кісі өзі отан соғысының ардагерінің ұлы, ардагердің мәселелерін жаңағы сырттан емес іштен біледі. Мейрамыңыз құтты болсын. Мереке құтты болсын. Осының барлығын жеткіздіретін, осының барлығын отан сүйіспеншілікке тартқыздыратын ардагерлер ең басты. Қазақта баяғыда айтады, иманның байлығын берсін, деннің саулығын берсін, кәсіптің берекесін берсін, адал ризық берсін дейді. Мен соны айтайын дегенім жаңағындай жақсы білім алсын, жастар қазіргі, жақсы білім алсын, жақсы оқу алсын, жақсы ілім алсын, жақсы жолдас таңдасын. Әрқашанда дайын болу керек та, сонда елі қорғайтын азамат дайын болады деп мен сөйтіп ойлаймын өзім. Қазақ елі жастарға әрине біз сенеміз. Тамырымыздан, ата-бабамыздан, қанымыздан келіп жатқан жаңағы жауынгерлік, батырлық бар. Біз отанымызды әрқашанда қорғауға дайын боламыз.